Dostlar, әріптестер, біз бүгін сіздермен 2020 жылғы қаңтар айында өткен ОБТ-дағы ең қиын деген С деңгейдің есептерін қарастырамыз. Енді бүгін бұл видеода қарастыратынымыз бір жауабын таңдау сұрауларының есептері. Сонымен есептерге келсек. Бірінші, ерінді туралы. 80 грамм қаныққан ерінде 19-да 2 грамм лактоза бар екені белгілі болса, 100 грамм суда еритін массасы дейді. Бұл жерде енді лактоза деген сіздерге түсінікті, ол дисахарид. Бірақ есеп лактоза болған үшін С деңгейі емес. С деңгейі болып отырған себебі қаныққан ерінді деген сөздер. Әдетте бізде ерігіштік деген ұғым бар. Ерігіштік. Енді бұл мектепте теория түрінде айтылады ерігіштік, бірақ практикада көп есеп шығарылмайды. Ергіштік ол қалай? Температура тұрақты болу керек, белгілі бір температурада болу керек. Температура тұрақты. Және масса еріткіш тұрақты болады. Ну, еріткіш көбінесе бізде су болады, сол үшін бірден су деп жазайды. Масса еріткіш әдетте 100 грамм деп алынады жерде. 100 грамм су деп алынады. Осы жағдайда масса еріген зат, еріген заттың максималды массасы, яғни осы 100 грамм белгілі бір температурада, жаңа 100 грамм суда максималды қанша зат ериді деген ұғым бізде ерігіштік деген терминді береді. Ерігіштік. Сонда заттардың суда ерігіштігі дегеніміз 100 грамм суда сол белгілі бір зат белгілі бір тұрақты температурада максималды қанша ериді деген. Енді есепке келсек. 80 грамм қаныққан ерінді дейді. Яғни бізде 80 ол ерітіндінің массасы. Сол жерде 19-да 2 грамм лактоза бар дейді. Онда біз ерітіндінің қасиеті бойынша, біз масса суды таба аламыз бұл жерде. Өйткені ерітіндіміз ол сумен еріген заттан тұрады. Онда 80 грамм ерітінді болса, оның 19-да 2-сі лактоза болса, ар жағында 60-та 8 граммы су дегенсіз. Енді судың массасын тауып алдық, одан ары қарай бізге пропорция жасау ғана қалды. Яғни 60-та 8 грамм суда бізде 19-да 2 грамм лактоза ериді. Лактозаны L деп қана жазылайын. Формуласы бізге аса қажетті емес, егер керек болса ол сахарозаның формуласы сияқты С12H22O11 болады. Ал 100 грамм суда, 100 грамм суда лактозаның еритін массасын x деп белгілейміз. Осыдан x-іміз шығу керек 31.58. Енді бізде бүтін санға жоқтап, тоны жоқтап біз 32 грамм деп алуға болады. Сонда дұрыс жауабымыз С екен. Так, келесі есеп. Екінші есеп. Дене еңбегімен айналысқан Айбол шөлін басу үшін 1.8 литр су ішкен болса, судың молекула саны дейді. Молекула санын біз әдетті N деген әріппен белгілейміз. Молекула санын. N деген әріппен белгілейміз. Алдыңғы есептің жауабын белгілеп қояйын. Енді оқушылардың бұны С деңгейі деп отырғанымыз, бұл негізі қарапайым есеп. Бірақ оқушылар көп жағдайда көлемді көреді, бірден 22'de 4 дестеріне түсіреді. Яғни N-ді V бөлінген VM, яғни бұл зат мөлшерін береді. Ал зат мөлшеріне Авогадро санын көбейтсек, бізде молекула саны шығады. Бұндай формула бар. Бірақ бұл формула тек қана газдарға келеді. Мынау формула тек газдарға. Мынау есепте ол мүлдем қолданылмайды. Өйткені су бізде газ емес. Газға және бұл қалыпты жағдайда қолданылады. Онда біз мынадан қалай есеп шығарамыз? Бұл жерде көңіл бөлуге тиісті бір түйін бар, ол судың тығыздығы. Судың тығыздығы әдетте бізде 1 грамм миллилитрге тең, бірақ есептерде оны берілмейді. Бұны оқушылар өздері жатқа білуге тиісті. Бізде судың тығыздығы бар, онда көлем бойынша бізге массаны табуға болады. Яғни массамыз ол көлеммен тығыздықтың көбейтіндісі. Ал енді 1.8 литр деп отырғанымыз,
1 de 8 litre деп отырамыз. Ол 1800 мл. Енді тығыздық 1-ге тең болса, онда масса су, судың массасы оның көлеміне тең. Сонда бұл жерде массамыз 1800 грамм. Енді ары қарай бізге молекула санын табуға болады. N тең. Зат мөлшерінің орнына біз масса бөлінген молярлық масса деп жазуымызға болады. E көбейтілген Авогадро саны. Авогадро саны қанша екенін білесіздер. Массамыз 1800 грамм. Судың молярлық массасы 18. Оны көбейтеміз 6,2 көбейтілген 10,023 дәрежесіне. Енді осы жерден мынадан бөлінеден 100 шығады. 100-ді 6,2-ге бөлсек 602 көбейтілген 10,023 дәрежесі. Ал енді бізде көңіл бөлу керек. Жауапта 6,2 деген бар. Бірақ бұл жерде 10,025 дәрежесі. А бізде табылғанда 23 дәрежесі. Онда бұл жерде 23 дәрежесі деген жауаптар бар, бірақ ол 602 емес. Онда біз мынан дәрежені стандартты түрге келтірсек, мынау алдына 2 орын жылжиды, 6,2. Онда алдына 2 орын жылжыса, дәрежеге 2 қосылады, 25 болады сонда. Бұндай жауап бізде бар. Сонда бұл есепте С деңгейі болып отырғаны жаңағы оқушылар ең көп шатастырады. Мынау формуланы қолданып жібереді. Одан кейін соңғы дұрыс жауапты тауып алып есептейді де бірден дәрежеге қарамай С жауапты белгілеп қояды. Сонымен бұл есебіміз осылай. Үшінші есепте массасы 0,8 грамм натрий гидроксидімен дейді. Яғни өте аз масса берген натрий гидроксидімен фосфор қышқылы әрекеттескенде, яғни H3PO4 жазып қояйын. Фосфор қышқылы әрекеттескенде нәтижесінде гидрофосфат. Қызығы осы жерінде бұның. Гидрофосфат түзілу үшін массалық үлесі мынадай, тығыздығы мынадай, фосфор қышқылы ерінісінің көлемі дейді. Ерінінің көлемі. Біз фосфор қышқылын білеміз, ол 3 негізді қышқыл. Бұл әдетте 3 қышқыл қалдығын түзеді. Ол фосфат, PO4-3-, немесе гидрофосфат, 2-, және дигидрофосфат, H2PO4-. А бізге осылардың ішінде керегі, мыналардың ішінде керегі гидрофосфат. Өйткені бізде есепте гидрофосфат түзілу үшін дейді. Онда гидрофосфаттың заряды 2-ге тең, яғни 2 валентті. Онда теңдеуді жазайық. Натрий OH плюс H3PO4 гидрофосфат 2 валент, онда натрий 2 H4PO4 болып жазылу керек формуламыз. Түзіледі су. Енді теңестірсек, натрийға 2 береміз, суға 2. Әдетте натрий OH пен H3PO4 арасында 3 реакция болады. 3 реакция болады. Бірақ біз көбінесе фосфат түзілетін жағдайды ғана қарастырамыз мектепте. Мысалы, натрий OH плюс H3PO4 десе бірден натрий фосфат түзіледі деп қараймыз. А бірақ шын мәнінде 3 реакция болады. Но сол 3 реакцияның біреуісі. Енді есепке. Массамыз 0,8 грамм. Онда фосфор қышқылының массасын табамыз x деп. MR 40-42-ге көйсек 80. Онда 98 MR-міз. Онда массамыз, масса H3PO4-іміз. Осыдан есептесек 0,98 грамм шығу керек. Енді ары қарай бізден сұрағаны оның көлемі. Көлемді тапқанда өзі бір керемет формула бар. Мынадай. Масса зат тең ρ в омега. ρ
ru деп отырған ерітіндінің тығыздығы, v ерітіндінің көлемі, омега ол масса үлесі. Масса үлесі біз санмен аламыз. Енді осы жерде бізде міне масса затымыз бар. Тығыздық бізде берілген, омега бізде берілген, көлемді табасамыз. Сонда көлеміміз масса затты бөлеміз, яғни масса затымыз бізде 0.98. Тығыздыққа бөлеміз 1/25-ке. Және процент массалық үлеске бөлеміз. Массалық үлес 40% ол бізде 0.4 деп аламыз. Санға айналдырсақ, сонда бізде шоу керек 1/96 миллилитр. Жақсы. Мен есебіміздің жауабы 1/96 миллилитр екен. Бұл есептің с деңгейі болып отырғаны мынау реакциясының қиындығында. Бұл көп кездеспейтін реакция, бұны бірақ білу керекпіз. Келесі есеп бізде массасы 188 грамм құрамында 6% қоспасы бар дейді. Мынау жерде бізде 6% қоспасы бар деп тұр. Яғни бұл жерде таза зат 94%. Бірден жазып қояйын. 94% бізге керек зат. Мырыш алдамшысын. Мырыш алдамшы деп отырғанымыз ол мырыш сульфиді. ЦНС. Жаққанда бөлінген күкіртті газды сіңіруге. Күкіртті газымыз ол бізде SO2. Сіңіруге қажет натрий гидроксидінің көлемі. Бұл жерде де алдыңғы есептегідей көлем сұрап тұр. Яғни бізге натрий гидроксидінің массасын тапсақ жеткілікті. Мынау формула бойынша. Мынау жердегі формула бойынша біз оның көлемін табасамыз. Жақсы, онда есепті бірден мырыш алдамшының массасын табудан басайық. Масса мырыш сульфиді ол 188 грамның 94%. Көбейтсек, 94 деп отырғанбыз, өйткені 6% қоспа 94 санмен 0.94 болады, сонда 176.72 грамм. Енді бұл жерде бізге екі тең деп айтып отыр. Бірінші жаңа мырыш алдамшын жағамыз. Бірден теңестіріп жаза берейін. Мырыш оксиді және күкіртті газ. Екінші осыдан шыққан күкіртті газ SO2-міз. Ары қарай натрий гидроксидімен әрекеттеседі. Енді бұл жерде натрий гидроксидінің мөлшері айтылмаған, онда бізде толық әрекеттесті деп аламыз. Натрий сульфиді түзілгенше. Енді есептеудің екі жолы бар. Бізге мырыш сульфидінің массасы бойынша SO2-ні тауып, сол SO2 бойынша натрий OH табуға болады. Немесе екінші оңай жолы бар. Бұл тіркес теңдеулерде бізге бастапқы және соңғы затты алуға. Мысалы, мырыш сульфиді ол 2 мол еді, одан 2 мол, яғни мөлшері бірдей, мырыш сульфидінен бірдей мөлшердегі SO2 алынды. Ал SO2-ге 2 мол, яғни одан 2 есе көп натрий OH жұмсалды. Онда қысқаша былай жазуыма болады. ZnS, одан біз SO2 алдық. SO2. Ал енді осы SO2-ге, яғни мен екеуінің мол дәрі бірдей, натрий OH ол 2 есе көп. 2 есе көп. Енді бастапқы және соңғы зат бойынша пропорция жасауға болады. Мынау бізде 176.72 грамм. Омерин бізде 97. Нанның массасын біз білмейміз. X. Омері 40, 42 өлсек 80. Так. Енді достан, мынау жаққа жазайын. X-ымыз жаңағы 176.72-ні 80-ге көбейтеміз. Оны 97-ге бөлеміз. Сонда 100
340 5'ti 748 10'u жоқтап 75 деп алайық. Грамм. Енді бізде соңғы сұрағаны көлем, яғни көлемді табу үшін жаңағы жоғарыдағы мынау жердегі формула бойынша массаны осы табылған 145'ті 75'ті 75 грамды бөлеміз тығыздыққа. Тығыздығымыз бізде 1/1125 массалық үлесіміз 0,2. Осыдан көлеміміз 647.7 647.7 солай кете береді ары қарай. Енді бұны жоқтап 648 миллилитр болу керек. Бұл жоқтағанда. Бірақ енді бізде жауапта 648 емес, 647 деген жауап бар екен. Енді осылай ала беруге болатын. Сонымен бұл есебіміз аяқталды. Келесі. Келесі есебіміз. Глицериннен өңделген материалдар иілгіштік жұмсақтық қасиетке ие болғандықтан парфюмерияда, мата, былғары өнеркәсібінде пайдаланады. Яғни мынау сөйлем бізге жай ғана информация. Есепке ешқандай қатысы жоқ. Есеп мына жерден басталады. 250 мл глицерин тығыздығы берілген. Глицерин әдетте өздеріңіз білесіздер, өзі сұйық зат. Сұйық зат көбінесе көлеммен өлшенеді. Яғни біз көлем мен тығыздықты көргенде массаны тауып аламыз. Сол мыс гидроксидімен әрекеттескенде түзілетін мыс глицератының массасы. Бұл реакция әдетте глицериннің сапалық реакциясы. Бұл реакция өзі күрделі реакция жатады. Бұл есептің С деңгейі болып отырғанда осы. Бұл теңдеумен бұрындар есеп шығару берілмеген бұрынғы жылдарда. Ол бізде глицериннің құрмасын жасақ SH2. SH2 3 атомды спирт глицеринimiz. Так, осы 2 глицерин болу керек. Оған біз шағын мыс гидроксидін қосамыз. Эквивалент. Осының нәтижесінде бізде комплекс қосылыс түзіледі. Яғни копром жаңағы гидроксид глицериндегі бір гидроксид тобына дағы сутек пен OH алмасады. Бұдан басқа оның тағы сутектік байланысы да түзіледі бұл жерде. Онысын жазбадық. Толық теңдеу осылай жазылу керек. Мынау комплексті қосылысымыз, жаңағы ашық көк түсті ерітінді дегеніміз осы мынау. Әдетте көк түсті ерітінді болады. Ашық көк түсті ерітінді. Енді реакцияны былай қиындатпай, бізге қысқартып та жазуға болады. Ол қысқартып жазғанымыз, қысқартып жазғанда біз глицеринді С3H8 О деп жазуға болады. О3. Бізде 2 глицерин. Мыс гидроксиді купром OH2. Енді өзіміз көріп отқандай, мына 2 OH 2 гидроксил тобы мына жерден 2 сутекті өзіне алып кетті. 2 сутекті. Онда мына жерде қалады. С бізде 2 есілінеді. С6 болады. H-ты бізде 2 есілесек H16 болу керек. Бірақ оның екеуі жаңағы гидроксидпен кетіп қалады, сонда H14. Оттек бізде 6 болады. Және купрум. Міне. Плюс 2 H2O. Бұл мынау күрделі реакцияны осылай қысқартып жазуға болады. Енді есепке келейік. Есепте 250 мл глицерин, яғни масса глицерин табу алуға болады бізде. Глицерин дей салайын, гли дей салайын. Жағына көлеммен тығыздықты көбейтеміз.
Yani bizde 250'ye 1'de 26'nı köbeytemiz. Bundan şoğu gerek 315 gram. 315 gram. Onda gliserinin masası 315 gram. Mınau gliserat, kuprum gliseratın masasını bizden sürayt. Эмир 92, 92'ni 2'ye көбейтсек бізде 184 шығу керек. Мынаның эмирі бізде 246 болу керек. Ары қарай X-ті жаңа 315-ті 315-ті 246-ға көбейтеміз. Бөлеміз 184-ке осыдан шығу керек 421-де 14 бұл енді нақты жауапқа сәйкес келеді. Біз саншатыз. Сонымен біздің есептің жауабы 421-де 14 бұл жауап екен. Бұл есептің С деңгейі болып отырғаны мынау теңдеуінде. Бұл теңдеу сапалық реакциясы, бұны көбінесе теорияда береді әдетте. Көп атомды спирттерге сапалық реактив дегенде біз мыс гидроксиді деп айтатынбыз. Биылғы жылы қаңтар айында оны бізге реакция теңдеуін берілген. Сонымен бүгінгі есептер талдауымыз осымен аяқталды. Келесі видео сабақтарда жолыққанша аман сау болыңыздар.